Қазақстан мен Канада парламентаралық ынтымақтастықты бір жолға қойды. Біздің елдің депутаттары Солтүстік Америкаға жасаған сапары барысында әріптестерімен кездесіп, нұрлы жол бағдарламасы жайында айтып беріпті. Халық қалаулыларының айтуына қарағанда, канадалықтар мемлекет басшысының институционалдық реформалары мен оларды іске асырудағы 100 қадамын жақсы біледі екен. Канадаға келіп, басқа елдің адамдары біздің сол 100 қадамды енді тақпақтай білет деп айта алмаймын, бірақ көп нәрсені өте жақсы игеріпті, бізден сұрап жатыр да, бұларға да өте қызықты болып жатыр. Сондықтан біз өзіміз осы ел болып, халық болып осыған атсалысып жұмыс істеуіміз керек.